Қарағандыдағы шахтада, Теміртаудағы металлургиялық комбинатта ара-тұра апат орын алып тұрады. Себебі де сол баяғы қауіпсіздік ережелерін ескермеуден немесе жарылыстардың кесірінен деп жатады. Енді жуырда Арселор Метал Теміртау компаниясының комбинатында 90 метрлік алып мұржа құлады. Көп замай себебі де анықталды. Нөмірі 5-ші коксты батарея мұржасының құрылысында қателіктер жіберілген көрінеді. Күндіз-түні дамыл таппай қызмет етіп тұрған мұржаның осыдан 47 жыл бұрын салынғанын ескеретін болсақ, онда оған не өкпе бар? Ең бастысы жанаман. Дегенмен өндіріс жартылай тоқтап, дүйім жұртты дүрліктіргені рас. Разрушилась дымовая труба. Нөмірі 5-ші коксты батареясының құрылыс жобасында қателіктер жіберілген. Мысалы, мұржа салынған кезде 15 метрден кейінгі қатар жай құрылыс кірпішімен қаланып кеткен. Нәтижесінде ол кірпіш жоғары температураны ұстамай апат орын алған.